Әр жалақыдан зейнетақыға жарна аударылатыны баршаға аян. Бірақ көпшілік ол ақшаның шотта жай жатпайтынын біле бермейді. Зейнетақы қорындағы жинақ инвестицияланады, яғни табыс әкелетін жобаларға салынады. Міне, осыдан инвестициялық табыс пайда болады. Ол жинақты көбейте түсетін қосымша пайда. Бір жылдағы табыс аса көп көрінбеуі мүмкін. Бірақ 10-20 жылдық инвест табыс болашақ зейнетақыңызға айтарлықтай қосымша көмек. Әрине, инвестициялық табыс көлемі әрдайым құбылып отырады. Бірде көп, бірде аз. Бұл қалыпты жағдай. Ең бастысы ұзақ мерзімді нәтиже. Осы шығарылымда инвестициялық табыс деген не? Ол қалай пайда болады? Және неге оны бақылап отыру маңызды? Соның бәрін түсіндіреміз. Ата, мен бір нәрсені түсінбедім. Ай сайын менің жалақымнан зейнетақы қорына ақша ұстап қалады. Бірақ ол ақша қайда кетеді? Жай ғана шотымда жата бере ма? Одан да өзім бір жаққа инвестиция жасасам болмайды ма? Қызым, егер ақша жай жата берсе, өсім болмайды. Зейнетақы қоры қойма емес. Бұл инвестициялық құрал. Сенің жинақтарың жұмыс деп көбеюде. Жұмыс істей ме? Қалай сонда? Ақшалар да жұмысқа бара ма? БЖЗ ақшаны жай сақтап қана қоймайды. Оларды сенімді активтерге инвестициялайды. Осы тұста ескеретін маңызды нәрсе инвестициялауды ұлттық банк пен инвестициялық портфельді басқарушылар жүзеге асырады. Зейнетақы активтері бекітілген қаржы құралдарына салынады. Мәселен, мемлекеттік бағалы қағаздар, облигациялар, акциялар, депозиттер. Мұндай әртараптандыру зейнетақы жинақтарының сенімді сақталып, тұрақты түрде табыс әкелуіне ықпал етеді. Бұл кең таралған тәжірибе. Бүкіл әлемдегі зейнетақы қорлары салымшылардың зейнетақы капиталын инвестициялап көбейту үшін тартымды да тиімді мүмкіндіктерді қалт жібермеуге тырысады. Алайда қаржы нарығы құбылмалы. Шетел валюталарының бағамдары мен қаржы құралдарының нарықтық құнының ауытқуына байланысты есептелген инвестициялық кірістің мөлшері де өзгеріп тұруы мүмкін. Ол жеке кезеңдерде оң немесе теріс нәтижеге ие болуы әбден ықтимал. Сондықтан апта, ай сайынғы қысқа мерзімді деректер көрсеткіш бола алмайды. Себебі олар үнемі болып тұратын ағымдағы өзгерістерге тәуелді. Зейнетақы активтері ұзақ мерзімге есептелген ақша. Сол ішінде инвестициялық кіріс мөлшерін кем дегенде 1 жылдық көрсеткіш негізінде талдаған жөн. Ұлттық банк ұзақ мерзімді табыстылықтың сақталуы мен тұрақтылығын қамтамасыз ете отырып, консервативті инвестициялау саясатын жүргізеді. Егер салымшы зейнетақы жинақтарын басқаруға өзі қатысқысы келсе, онда жинағының бір бөлігін басқарушы компанияға беріп, неғұрлым белсенді инвестициялық стратегияны таңдай алады. Зейнетақы ақшасы қайда және қалай инвестицияланатын туралы өзекті ақпарат enpf.kz сайтында ай сайын жарияланып отырады. Динара, онда сенің барлық ақшаңа ойыншықтар сатып алайық. Ойыншықтар керемет инвестиция. Алихан, егер сен ойыншық сатып алсаң, ақшаңды жай ғана жұмсап тастайсың. Өсім болмайды. Ал дұрыс инвестиция жасасаң, ақшаң уақыт өте көбейеді. Дұрыс айтасың. Егер ақшаңды дұрыс басқарып, инвестиция жасасаң, ол арта береді. Ең бастысы, өзіңнің зейнетақы жинағыңды үнемі тексеріп отыру керек. Ол өте оңай. Әрбір салымшы қордың ресми сайтындағы жеке кабинетінде немесе ұялы қосымша арқылы тәулігіне 24 сағат бойы өз инвестициялық табысын көре алады. Демек, неғұрлым көп жинасам, соғұрлым көбірек аламын. Зейнетақы қорындағы ақша жай жатпайды. Ол менің болашағым үшін жұмыс жасайды. Және оны тексеру де өте оңай. Дәл солай. Болашақтағы жақсы зейнетақың дәл осылай қалыптасады.